Assalomu alaykum, hurmatli ko'rilmendir. Bugungi jumadagi vaqiz bag'dorlamasining taqribi islomdagi er men ayolning o'rni. Adam balasin umr ko'shin jalg'ab, urpoq saboqdastig'in uzbi berekeli qo'g'am quruvi uchun Alloh taolo uylanib, otav quruvga muhtoj kuyda yaratdi. Бұл жайлы қасиетті Құран кәрімде, Хужрат сүресінде былай делінеді. Әй адам баласы, шүбәсіз сендерді бір ер, бір әйелден жараттық. Сондай-ақ бір-біріңді тануларың үшін сендерді ұлттар мен рулар қылдық. Шында Алланың қасында ең ардақтыларың, тақуаларың. Шәксіз Алла толық білуші, әр нәрседен қабар алушы делінген. Неке қиып үйлену арқылы адам баласы өз мойнына үлкен жауапкершілік алады. Сондықтан бұл нәрсе екі жастың әуелі имам мен куәгерлердің алдында сөз байласып серттесуі. Рәсіммен басталып, жұбайлардың әрі қарайғы өмірі берік қағидаға негізделеді. Олар бір-бірлері үшін сүттей ақ, судай мөлдір барынша мейірімді әрі кешірімді болуы керек екен. Жұбайлар арасындағы отбасылық қарым-қатынас мәселесіне орай Аллах тағала Ниса сүресінде әйелдеріңмен жақсы тұрып, жақсы қарым-қатынаста болыңдар деп әмір еткен болса, ардақты Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам бір хадисінде Әмір ибн Әл-Ахвас Әл-Джушами разияллаху анху жеткізген хадисте былай дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ислам қоштасу қажылығында Аллах тағалаға мақтау айтып, шүкіршілік білдіргеннен соң жамағатқа былай деп насихат айтқанын естідім. Әйелдеріңе жақсы қараңдар. Өйткені сендер үшін шын мәнінде оларға жауаптысыңдар. Анық арсыздық жасамайынша олармен тек жақсы қарым-қатынаста болуға тиіссіңдер. Сендер үшін бұдан басқа жол жоқ. Егер әйелдерің қандай да бір арсыздыққа барса, олардан бөлек жатып, бір жерін зақымдап алмайтындай етіп ұрыңдар. Егер бойысынатын болса, оларды басынып, қиянат жасамаңдар. Жұбайларыңның сендердің алдарында белгілі міндеттері болғаны секілді, сендердің де олардың алдында атқарар міндеттерің бар екенін ұмытпаңдар. Олардың міндеті жарына адал болу, және сендер қаламаған адамды босағадан аттатпау. Ал сендердің міндеттерің оларды киім-кешек және ас ауқатпен қамтамасыз ету деген екен. Бұл хадисте Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам пайғамбарлық міндеттің маңызы кезеңдерінде жататын қоштасу хутбасында отбасылық қарым-қатынасты өте көркем түрде жалғастыруды өсиет етіп отыр. Мұның өзі тектен тек емес, бұның маңыздылығын аңғартса керек. Ең маңыздысы жұбайлардың отбасылық мәміледе бір-бірін хаққын адал атқарып, Алланың тыйымдарынан тыйылуы. Бұл өз кезегінде жаратушының ризалығына ие болып, ең ұлы нығметтерден болатын Алланың дидарын көру, бақытына себепші болатынын даусыз. Ал керісінше, бірін-бірі құрметтемесе, хақысына немқұрайлы қарайтын болса, Алланың ашуына қалып, тозақта зор қасірет шегуге себеп болуы мүмкін. Сондықтан некеден кейінгі өзара көркем қарым-қатынаста болып, бір-бірінің қадір-қасиетін бағалауға құлшынуымыз қажет екен. Бұхари мен Муслимде келген бір хадисте былай делінеді. Абдулла ибн Амр ибн Алас разияллаһу анху пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи исламның бұл дүниемен оның ішіндегі нығметтердің бәрі де уақытша берілген.
ондағы Нығмет атаулының ең абзалы салихалысы әйел деп жеткізген екен. Демек, салихалы жұбайдың нәсіп болуы Аллаға мың мәрте шүкірлік айтуға тиісті үлкен нығметтерден. Өйткені ол болашақ балаларымыздың, ұрпақтарымыздың анасы. Анасы жақсы болған жеткіншектің тәрбиесі де, иманы да көркем, инабатты, ізетті болары анық. Үйленгеннен соң өз жұбайымен жақсы қарым-қатынаста болу мұсылмандықтың көркем белгісі. Пайғамбарымыз алейхи салам иманның кемелдігі мінездің кемелдігімен, ал мінездің кемелдігі өз жұбайына көрсеткен сый құрметпен өлшенетіндігін Имам Тирмизидің кітабында келген мына бір хадисінде баян етеді. Мүміндердің ішінде иманы ең кемел болғандар, мінез кемел болғандар, ал мінезі ең кемелдер жұбайына жақсы мінез танытқандар деп жеткізген. Еркек пен әйел бас қосып, ортақ шаңырақ құрғаннан кейін отбасы ішінде әр қайсысының өзіндік атқаратын қызметі мен жауапкершілігі бар. Егер де олар толық орындалмайтын немесе бұзылатын болса, отбасының берекесі кетеді. Кей жағдайда бұл тіпті отбасы шаңырақтың шайқалуының апарып соғатындығы. Өмірдің сан қилы сынақтарымен бетпе-бет келгенде Алланың алдында бір-біріне берген серттерін жадына ұстап, отбасын күйреуден сақтағысы келгендеріне бірнеше өсиет бар. Ең әуелі үйленетін жастарға айтарымыз ниеттің дұрыстығы керек. Кей жастардың арасында тұрып көрейік, болмаса ажырасып кетерміз деген таяз пікірлерді де кездесіп жататындығымыз. Мұндай неке әу бастан дұрыс негізге қаланбайды. Шын мәнінде некенің жалғасылымдылығы үйленетін адамның дұрыс таңдауынан және түзу оймен басталуында екен. Некенің өміршең етудің келесі қадамы бұл жария ету. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ислам некені жариялаңдар. Оны мешітте қиындар және дабыл қағыңдар деген. Яғни неке сөзінің өзі жариялау. Сіздің бір қызбен ғана танысып, екеуіңіз оңаша кездесіп, некелеріңізді жасырын қиып, отасып тұруларыңыздың бұл пайғамбарымыздың өсиетіне сәйкес келмейтіндігі. Сондықтан да сіз неке қиғаныңызда дабыл қағып, сіздердің отбасы болғандарыңызда барша айналаңызда адамдардың естуіне пайғамбарымыз алейхиссалам өсиет етті. Ал өз некесін қуана көпшілікке жар салып, жариялаудан қашқан адамның ниетінен күмәндану қажет екендігін де жеткізгіміз келеді. Отбасының күйреуден сақтаудың бірден бір жолы ер мен әйелдің отбасыдағы өз рөлі мен жауапкершілігін жақсы білуі. Біз Алланың үйі мешітте неке қиғанымызда қазір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шығарған Ақ неке атты кітабын әрбір неке қиюшы жастарға үлестірудеміз. Бұндағы мақсатымыз жастардың исламның негізгі құндылықтарын, яғни жастардың ата-анасының алдындағы міндеттерін білуі. Ерлі-зайыптылардың бір-бірінің міндетін білуі. Екеуінен кейін ұрпақ келсе, ұрпағының алдында қандай міндеттерін барын білу үшін осы бір кітаптарды үлестіріп жатамыз. Сондықтан да әр бір жания, әр бір ерлі-зайыпты екеуі өзінің бір-біріне деген міндетін білетін болса, иншалла біздің қазіргі қоғамда орын алып отырған келеңсіз ажырасулардың болмайтындығына ешқандай күмәніміз жоқ. Иншалла Алла Тағала жастарымыздың бақытты болуын нәсіп етсін. Кей жағдайда жұбайлардың өзара жауапкершілігін айырбастап алғандарына куә болып жатамыз. Әйел адамдар базар кезіп, жұмыс істеп, ақша табуға, ал ер адам үйде қалып ыдыс жууға, үй шаруасымен айналысуға мәжбүр болып жатқандығында
көріп отырмыз. Аяқ киімнің құдды теріс келген адамдар тәрізді мұндай отбасының алысқа бара алмайтыны анық. Себебі әр қайсысы өзінің табиғатына қарсы ғұмыр кеше алмайтындығын біз түсінуіміз керек екен. Осыны ұғынып, әр адам өмірдегі өзінің ролі мен жауапкершілігін терең сезінуі тиіс әрі міндетті. Жоғарыдағы аят хадистерде байқағанымыздай, әйел өзінің еріне, ал ер адам өз әйелінен қандай мәміле қажет екендігін жақсылап біліп алуына болатындығы. Әйел адам өз табиғатына лайықты міндеттерін толық орындауға, жаман мінезінен арылуға міндетті. Ал ер адам ерге лайықты мінезге бойын тәрбиелеп, отбасына басшы болудың жауапкершілігін сезіне білуі тиіс. Үйлену оңай, үй болу қиын деген аталы сөздің мағынасын біз жете түсінуіміз қажет екен. Бір сәттік ұлан ғасыр той жасап үйлену оңай болғанымен, отбасыны әрі қарай сақтап қалудың түрлі машақаттары мен сынақтарға тола болатындығын меңзейді. Бұл өзара адамгершілік, сабырлылық, шүкіршілік, жауапкершілікті, құрмет және кісі ақысына ұқыптылық пен мейірім мен қамқорлық сезімдерінің жиынтығымен ғана мүмкін болатындығын аңғарса керек. Жарасымды жұптың бақытқа толы ғұмыры ақыретте жәннат қызығына ұласатындығын Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімнің Ясин сүресінде былайша баяндайды. Расында жәннаттықтар ол күні зауқы соққан іспен шұғылданады. Олар да, жұбайлары да көлеңкелі жерде жұмсақ төсеніштер жастанады деді. Бұл аят некенің тек бұл дүниеге екен деген ұғымнан бізді алыстатады. Неге десеңіз, отбасы ошақ қасындағы селбестік қана емес, ақыреттік жалғасы бар келі одақ екендігіне назарымызды аударады. Бұл дүниеде қызығы мен қиыншылығын бөліскен, ашысы мен тұщысын бірге көрген, өзара бір-біріне сүйеу демеу болған, жамандығын жасырып, жақсылығын асырып, бірін-бірі өрге қарай сүйреген жұбайлардың ақыретте де Тәңір ілтипаты мен жәннат сыйларын бөлісулері үлкен нығмет екендігін бізге жеткізді. Осының бәрін істеген соң қанша тырысып баққанымен бірге тұруы мүмкін болмаған адамдарға шариғат ажырасуға рұқсат еткен. Алайда пайғамбарымыз Алла Тағаланың игілігі мен сәлемі болсын, мүбәрәк хадистерінің бірінде мұның қандай амал екендігін былай жеткізеді. Алла Тағала адал еткен істің ішіндегі ең жағымсызы ажырасу деген. Демек, рұқсат берілген күннің өзінде талақтың Алла Тағаланың құзырындағы ең ұнамсыз іс екендігін мәлім болды. Ақ некемен құрылған шаңырақ Алланың адамзатқа сыйлаған мейірімі мен және оны сақтауға сіз бен бізге әр қашан мүмкіндік берілгендігі. Себебі бұл нығмет бізді екі дүниелік бақытқа жетелейтін жаратқанның шарапаты. Олай болса, Фурхан сүресіндегі Раббымыздың үйреткен көркем дұғасымен сұхбатымызды аяқтайық. Раббымыз бізге жұбайларымыздан, ұрпақтарымыздан көзайымдық бер, сондай ақ бізді тақуалардың алды қыл. Алла Тағала жер бетіндегі барлық отбасыға тыныштық, ынтымақ пен құт берекесін нәсіп қылсын.